Жаңа оқу жылы басталысымен жастар қан тапсыруда. Қашанда игілігі мол ілкімді істің бастамашысы болып жүрген жас толқын облыстық қан орталығында өткен «Бізбен бірге» акциясына атсалысты. Студенттердің мұндай маңызы мол шараға қатысуына жастар орталығы мемлекеттік коммуналдық мекемесі ұйытқы болып отыр. Самал Оразова ерікті 250 студенттің бірі. Ол бүгін 450 грамм қан тапсырды. Қалтасы теңгеге толы болмаса да жүрегінде мейірімі мол бойжеткен, бір тамшы болса да өзгеге өмір сыйлайтынына сенімді. 4 жасар науқас бала Алихан Төлеевке қолшымызға беруге келіп тұрып, менің осы қанымды сол үшін тапсырып отырмын, соның жазылып кетуі үшін. Менің бір тамшы қаным болса да соның жақсылығына, игілігіне соның сауығып кетеді деген үміттемін. Жастардың жаппай қан тапсыруына әлеуметтік желідегі 4 жасар Алихан есімді бүлдіршін себеп болыпты. Титімдей балаға дәрігерлер өткір лейкоз деген диагноз қойып отыр. Ол қазір Израильде ем қабылдауда, алайда бүлдіршінге сәйкес донор табылмағандықтан бұл мәселе халықаралық қан базасына тіркелген. Ал игі іске бастамашы болған жастар жағы өздеріндегі барды бөліп беруден жалтармайтынын жеткізді. Шымкент қаласының ерікті жастары, яғни осы облыстық жастар орталығындағы «Бізбен бірге» атты еріктілер мектебі және де Мұхтар Әуезов атындағы университеттің жастары атсалысып, қазір қаладағы жоғарғы және орта арнаулы оқу орындарынан 200-250-ге тарта десек те болады. Қазір тағы кіріп жатыр жастар, ерікті жастар келіп, осындай кішкене болса да, көлге тамшыдай болса да көмегімізді тисін деп осындай бір игі істен бастап жатқан жайымыз бар. Қан тапсырып өзгеге өмір сыйлау сауапты іс. Әрі денсаулыққа да пайдалы. Жасы 18-ге толған әрбір адам донор бола алады. Ал алынған қанның орны небәрі бір тәулікте қалпына келеді. Сондықтан сауабы мол істен сіз де қорғалмаңыз. Гүлсанат Қалмырзақызы, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадос, оңтүстік ақпарат.